kanşa o kanşanşa degen dürüst pa dep sorap jatkandar da bar. Direkt arkalı da. Kazakta kanşa o kanşanşa degen sorau esimdikleri jok. Dürüstü neşeu, neşinşi. Ахмет Байтұрсынұлының тіл құралына мысал келтірейін. 1914-15 жылдары Орынборда, 25 жылы Қызылорда қаласында шыққан басылымдарынан да оқуға болады. Былай деп жазылған. Адам туралы сұрасақ, кім дейміз, басқа заттар туралы сұрасақ, не дейміз, қай нәрсе екендігін сұрасақ, қайсы дейміз, нәрсенің сыны тақырыпты сұрасақ, қандай дейміз, нәрсенің дәл санын сұрағанда нешеу, неше дейміз, нәрсенің дәл санын емес, шамасын сұрағанда, қанша дейміз, нәрсенің қатарда қайсы екендігін сұрағанда, нешінші дейміз, мезгіл туралы сұрағанда, қашан дейміз деп сұрау есімдіктеріне тоқталған. Осылардың ішіндегі қанша мен неше бойынша да айтайын, қанша неше өкіншісі парықсыз бірінің орнына бірі қолданылып келеді. Осы жайлы Байтұрсынұлы нәрсенің дәл санын білуге сұрағанда неше дейміз, мәселен, неше кісі келді, үш кісі келді. Нәрсенің дәл санын білуге емес, шамасын ғана білуге сұрағанда қанша дейміз, мәселен, қанша күн жүресің, 3-4 күн жүрем. Тойда қанша кісі болды? 200 кісі болды деп мысалдар келтірген. Қазақ тілінің түсіндірме сөздігінде шамаға бір нәрсенің болжалды көлемі, мөлшері, мерзімі деген анықтама да берілген. Екінші мысал келтірейін. Суды қанша мөлшерде ішкен дұрыс? Маған күніне 2 литрдей су ішу керек. Бұл жерде өлшеп ішпеймін, шамамен қанша соны айтып тұрмын. Өртенген орман қанша жылда қалпына келеді? Нақты айту қиын, иә? Сондықтан қанша деген дұрыс? Неше теңге тұрады деп сұраймыз нақты. Ал затты қаншаға бересің деп нақты бағасынан бөлек қаншаға түсіре алады, сол кезде қолдануға болады. Қосымша материал ретінде Әрсен Ибатовтың қазақ тіліндегі есімдіктердің тарихынан атты еңбегінен де оқуға болады. Сұрау есімдіктері бойынша тіпті ары кетіп, кім, не, қай, бұлар көне сұраулы сөздер. Өзге түрлері осы негіздерге әр түрлі қосымшалар қосылу арқылы жасалған дейді.